Дакплей. Дакплей. Ой, а, сендер не сендер? Хайпер. Иә. Сен Майнкрафт жайлы көп, сен осы жерде тұрғанға қанша жыл болды А, енді? мен 6 жылдай болып қалдым, мен осы жерде көп тұрған едім. Сен Сен осы Майнкрафттың выживание жайлы не көп білесің бе? Иә, мен Майнкрафт жайлы заттарды көп білемін. Мен біздер қала болып болғаннан кейін творческий боламыз. Білесің ғой оны? Иә, білемін, сендер выживаниедасыңдар ғой қазір. Ә, творческийге үйреніп қалғанбыз. Выживание жайлы бізге үйретші. А, выживание жайлы? Жарайды, енді сендерге көп заттарын үйретейін. Кеттік, кеттік, кеттік. Мына мен мына жерге, подвалға, ана жерге, ой, өзім жеріме секіріңдер. Сендер мына жерге отырыңдар. Тоқта, мына мынаны сындырайын. Былай тұр, былай тұрыңдар, мынаны сындырып жіберейін. Оп. Жақсы, кімге түсті? Маған. Жақсы, мына жерге қойып жібер оны дұрыстап. Ол жерге емес, сындыр. Мына жерге қой, мына жерге, мен тұрған жерге, мына жерге, мына жерге, Дархан, міне, мына Ал жерге. енді шық. Не? Енді отырыңдар осы жерге, үйретейін сендерге. Ал, тыңдаңдар. Майнкрафтта ең бірінші сендер ойнап бастаған кезде тек қана дерево табасыңдар, сосын одан верстак жасайсыңдар, иә? Иә. Білесіңдер ғой оны, енді білетін шығарсыңдар, иә? Ә, верстак жасауды білеміз. Иә, енді жақсы, сендерге басқа заттар, мен де өте әдемі заттар көрсетейін. Ал бұл менің бірінші көрсететін затым, бұл, әрине, трезубец. Не екенін білесіңдер ма трезубецтің? Мен атын естігенмін тек. Творческий Міне. ойнағанда оны су зомбилар ұстап жүреді деген. А, Ұтып міне. білеміз. Бірақ ұстамағансың өзің, иә? Иә. Міне, трезубец, қараңдар. Бірақ оны ататын кезде өте абайлаңдар, мына менің атыма тиіп кетпеңдер. Енді жүріңдер, сендерге қалай ататынын көрсетейін бұны. Абайлаймыз. Егер менсіз мына затты кеспеңдер, өте қауіпті. Қылыш дегендерді ала берсеңдер болады, бірақ трезубец өте. Неге жанып тұр деп ойлайсыңдар бұл? Себебі опасный деген. Қараңыздар, қарап тұр. Мен ана атайын деп тұрған жерді қараңдар. Иә. Көрдіңдер ме, қадалып қалды. Егер бұл адамға тиетін болса, саған Менде. мен кімге айттым тиіспе деп? Тоқта, лақтырма, лақтырма, абайла, абайла. Тоқта, ары тұр. Былай ары тұр. Жарайсың. А. Ә, Бойым жетпейді. а. Былай тұр, енді өзім алайын блокпен. Айттым ғой, бұл сендерге өте қауіпті деп. Ә, алдым. Енді сен, Дақбай, сен кезең енді, сен лақтырып білесің ба? Иә. Жақсы, жаңа ғана үйреткен едім ғой, иә? Абайлап қолдан. Егер біреуге тиіп кетсе, бұл өте қауіпті, бұл қауіпті зат. Мә, трезубец деген. Бұл су асты не зомбилар ұстап жүретін зат. Ат. Жарайсың, сен ең биігіне тидің, енді біз қайтып аламыз. Былай тұр, күлмеңдер, бұл күлетін зат емес, бұл сабақ, бұл тамаша, маңызды сабақ. Көбінесе бұл охотаға шыққан кезде дәл садақ сияқты да, енді садақты білетін шығарсыңдар, иә? Дәл сол садақ сияқты, бірақ садақтан кішкене, енді былай айтсақ, қалып қоюы да мүмкін, себебі трезубецті бүйтіп көздеп атып тұруы көп уақыт кетеді. Жақсы, мына жерге келіңдер. Ал енді мына жерге орындарыңа отырыңдар. Мен сендерге сол тағы заттар көрсетіп жалғастыра берейін. Ал элитра деген затты білесіңдер ме? Элитры. А, бір ұшатын нәрсе дейді. Иә, міне, менің арқамда тұрғандай зат. Жүріңдер, бұл қалай істелінеді көрсетейін. Или сендер білесіңдер ма? Мен бір рет ұшып көрген сияқты едім. Ал істеп көргің келе ма сен? Мен істеп көргім келеді. Бірінші Дарханға берейік, иә? Дакплей. Жақсы, ал Дакплейге бірінші берейік. Дархан, ал, бер. Мен қазір киіп алып. Ой, Ой, не киіп алып. кешір. Дархан, Дархан. Мен жоғарыға Дакплей, шығып тоқта бұл. көремін. Тоқта, абайла, бірақ лаваға ұшып кетті. Дакплей, жүр біздің ізімізден. Дакплей, сен де ұшқың келе ма? А, мен ұшып көрейін деп жатырмын. А, Дакплей, иә, менде біреу бар, кеттік, көрсетейін саған. Ізімнен жүр. Сен тоқта, ұшпай тұра тұр, ұшпай тұра тұр, Дархан. Бұл қауіпті, өте қауіпті. Міне, Дакплей, саған керек па? Иә. Кімге түсті? Әне, Дакплей. Маған Кет. түсті. Енді жақсы, сендерге өзім көрсетпей ақ қояйын. Бірінші сендерге Дархан үйретіп жіберсін саған. Мен мынаған мінемін. Айтпақшы, мен трезубец салып кетуді ұмытып кетіппін ғой. Қазір мен трезубец сундук салайын, сосын бәрін жақсы қылайық. Трезубецті мына жерге саламыз и кеттім. Тоқтай тұрыңдар, ұшпай. Мына жерге, дәл осы жерге, мына жерге қойыңдар. Сен де бері кел, Дархан. Тоқтай тұрыңдар, мен қазір мына жерге келіңдер. Шатыршы. Мына жерге келіңдер, жігіттер. Қане? Мына жерге. Иә. Мына жерге, менің қасыма келіңдер. Иә. Сен де, Дакплей, Дакплей, енді ұшыңдар. Секірген кезде бұны басып тұрасыңдар. О, жарайсың. Және де Дакплей одан да күшті жасады саған. Мал жарайсың, Дакплей. Енді саған мынау сыйлығым 9 алмаз, міне. О, рахмет. Міне, ал саған 9 алмаз, ал. Ол сенің сыйлығың болсын, иә ма? Жарайсың. Иә. Сен де нені жақсы істедің, Дархан, иә ма? Жақсы. Саған алмаз берейін саған да, бірақ ол не, блок емес. Алмазный блок деген өте қымбат тұрады саған. Шапка берейін ба? Бұл шапка деген өте сирек кездеседі, сен судың астында демалып тұра алатын боласың. Не, мына менің сыйлығым. Бұл деген өте тасбақалардан, қабықтарынан жасалған, өте қиын бұны табу. Ал енді орныңа отыра ғой, орындарыңа отыра ғой. Элитраны қояйын, кешіріңіз. Элитраны қайтадан, иә, сундыққа салып қойма. Менде 2 алмаз ғой. Дакплей, Блок. мына не, неңді салып қой, элитраңды. Арқаңдағыны. Сен өте тамаша ұштың, жарайсың, сен біледі екенсің, иә? Или өзі сондай сен пожарныйда жұмыс істеген сияқтысың ғой, пожарныйда жұмыс істеді ма? Иә, мен пожарныйда жұмыс істегенмін. Бәсе, бірақ ол пожарныйда ұшып білмейді, қалай? Сен үйренгенің білмеймін әйтеуір. Жақсы істейді екенсің, молодец. Жақсы, Дакплей салдым да, енді броняны киіп ал. Ағай, мына кітап ашылып тұрған не? Енді мынау жақсы былай тұр. Бұл деген стол зачарования. Бұл стол, шапкаңды бере тұршы сен. Шапкаңды бере тұршы, алмазный. Жақсы, тота керек емес. Міне лақтырдым. Менде лазурит бар ма екен? Лазурит жоқ, жақсы. Ол, мысалы, мына қылышты қара қазір. Мына қылышты қара, мынандай қылыш бар ма сендерде? Жоқ. Жанып тұрған көк күмбез. Жоқ, Ол бірінші жасында көрмей алайын ба не, сіз алмай Стол зачарования деп аталады. Бұл деген өте тамаша зат. Маған беріп көресіз ба? Ұстағыларың келіп тұр ма? Міне, абайлап ұста, бір Мен ұры. золотой шлеммен, золотой кираса тауып алдым. Не? Не дейсің? Золотой шлеммен, золотой киім тауып алдым. Оны кимей ақ қой, ол, Жаны бітейін деп тұр екен. Жақсы, кимей ақ қой, ол тұра берсін, керек болып қалар. Жаны біратала бітіріп тастайын деп едім. Жоқ, керек емес. Жақсы, отыра берші. Алмазды броня киген жақсы болатын еді негізінде. Ал енді не керек? Енді отырыңдар. Ой, тоқтай тұрыңдар, мен қазір бір жаққа барып келемін сендер. Мына сундуктың ішінде өте қауіпті бір дәрі тұр. Мына сундуктың ішінде. Ағай, ағай. Осы жасыл. Мен аш болып кеттім. А? Мен аш болып кеттім. Міне, мына сундуктың ішін ашып қара, бұл ішінде тамаша тамақтар бар. Бір тамақ ал, мына жер, мына сундуктан. Мен бір тамақ алып алайын. 2 тамақ алдым. Жақсы, сен де ал. Дакплей. Сен де. Айтпақшы, сендерге енді тағы бір затты ұмытып кетіппін. Бұл Ender Pearl. Өте тамаша зат. Міне, мына Телепорт жасайды деп естігенмін. Эндермен! Эндермен, былай тұрыңдар. Жаңағы, не, сендердің мечтарың қайда? Міне, міне. Өзім өлтіремін. Абайлаңдар. Абайла. Ағай, маңыз. Қане? Мына маңыз. Жоқ, Дархан. Қылыш сен не үшін алып аласың? Сіз бағана Эндерменді өлтіргім Тыныш, тыныш, тыныш. Далаға шықпаңдар. Ой, міне, мына жерге ол кіре алмайды. Абайла, мына жерге. Иә, мен Форскийде Эндерменді көп шығарамын. Эндермен суға қорқады негізі. Иә, білемін. Құлағым. Болды, ол кеткен сияқты. Енді, енді сендерге Ender Pearl'ды, жемчуг края десек те болады, біреулер Ender Pearl дейді. Орындарыңа отырсаң болады, Дархан. Тезірек отыр. Ender Pearl, мынаны қараңыздар. Мен осы жерде тұрмын ғой қазір. Иә. Ол бұл қалай? Бұл өзі сондай не, жемчуг края Маған беріп деп көресіз аталады. ба? Мен істеп көрейін. Жақсы, бірақ Бітіп қалған жоқ. Жоқ, менде тоқта көп штука бар, бірақ екеуін ғана пайдаланыңдар, біреуін ғана пайдаланыңдар. Тоқта, міне, сендерге өзім беремін, міне. Бірінші не, Дакплей істеп көрсінші. Далаға шығып жүр, лақтыр, лақтыр. Далаға шық. Бірақ ана қатты лақтырып жіберме, алысқа, ай. Тоқтай тұр, ал, лақтыр. Қай жаққа болсын, әйтеуір, суға лақтыр. Лақтыр. О, көрдің ба? Күшті екен. Енді мына Дарханға беріп көр. Дархан ба? Ал, Дархан. Алдым. Енді істе. Лақтыр. Тоқта, қатты алысқа лақтырып жіберме, Дархан, бұл. Бұрында біздің нобик келді, сосын не, Ender Pearl'ымыз, заттарымыз ұрлап кеткен, сосын не, қараңыздар, лақтырып қалды да, алысқа не, сөйтіп ол дәл лаваға түсті біздің алмаздарымызбен. Нобик келіп тонағысы келген, бірақ Ender Pearl лақтырып қалып лаваға түсіп кеткен. Мен жаңа ғана лақтырдым, суға түстім. Бұл енді, бұл енді қауіпті емес. Жақсы, ішке келіңдер. Иә, жарайды. Сен енді қараңдар, Дархан, орнына отырыңдар. Мен қазір не бір жаққа барып келемін, сендер ештеңеге тиіспей отырыңдар, иә ма? Егер бірдеңеге тиіспеңдер, мына, мысалы, мына жерде жасыл ішінде дәрі тұр да, мына мен ашқан. Иә. Сосын жасыл дәрі тұр да, оны ішпеңдер ешқайсысы, иә ма? Жақсы, мен кеттім. Жақсы, кеттім. Так. Так, плей. Ау, Біз сол дәріні ішіп көреміз бе? Мүмкін күшіміз көбейетін шығар. Жоқ. Жаңа мен айттым. Жаңа айтты емес па? Ішпеңдер деп. Жақсы, мен ішіп көрейін. Мен ішіп көремін. Хайпер! А, не, қатты айқайлап жатсың? Так, тоқтай тұр қазір. Не, Дархан, сен не істегенсің өзі? Ол не істеді? Жаңа дәрі ішті ма, не? Иә, ішті. Ішіп қойды. Тоқта да, кішкене адам, тоқта. Оның денесі емес, тек қана енді зерде. Мына, тоқта, Дархан әлі полностью зомби.